Assalomu alaykum hurmatli tezxabardan ko'ruvchilar, hurmatli mekendeshlar, salomatsizlarmi? Ko'ngil buringizlar tug'andar. Bishkekdan Ag'orga kichik rayonidan sotila turgan yangi salingan 2 qavatli uyni ko'rsatmoqchimiz. Andiqdan bizdan olisdaboy turingizlar. Te tushdagi 150 metrda ko'rinib turgan ko'cha, sol tarafta burchda Irizqi magazini turadi, do'koni. Mana shu ko'cha Jolon ko'chasi tug'andar. Bu yerdan ko'pdagan marshrutli qatnamlar o'tadi. 216, 130, 161, 18-ci avtobus. Jana oşonda ele, mana oşul Jolon köçəsindən oŋ tarafqa burulsaŋızlar, bul Aqşoqum köçəsi. 62A dərəgindəki mana oşul 2 qavatlı uy. Al eme oŋ tarafqa, ıldığa bir az jürə turğan bolsaŋızlar, bul jaqta 7-ci, 8-ci trolleybusun konechkası dağı var. Bul jaqta mektep dağı var. 77-ci мектепке дагы барсаңдар болот. Жөө жүргөндө 5-6 мүнөттү камтыйт туугандар. Мынакей, Акшоокум көчөсүндө күн батыш тарабында үй дагы асты баары күн чыгыш тарапка эрте менен күн чыкканда биринчи терезеңиздерге тиет туугандар. Көрдүңүздөрбү? Жер участкасы бул жерде 4 сотук кызыл китеби боюнча көчө тарабы толугу менен мынатып пескоблок менен тосуп коюптур. Азыр кирип бир катар үй боюнча маалымат бермекчибиз. Кана бисмиллахиррахманиррахим. Мынакей туугандар, күн чыгыш тарабында кичине бул жерге бактарак эгинтигин отургуза турган жери бар экен. Бул жерде таза суу дагы тартылып келинген, электр энергиясы толугу менен бар, канализация бар, коммуникация боюнча жакын жерде кийинки көчөгө баса турган болсоңуздар, бул жакта бала бакча, ал эми бул жакта селекционный мектеби бар дагы кошумча, анын жанында мечит дагы бар туугандар. Именно мына ушул даректен Ак-Өргө кичи районунан ушул үйгө жакын көптөгөн маршруттук каттамдар каттайт. Центрге Ош базар, ЦУМ, андан ары Дордой базарына чейин барсаңыздар болот. Мына үйдүн астына дагы навес кылып коюптур, мынантип үстүн жыгастап, андан кийин лист менен жаып, навести сонун кылып коюптур. Алган адам бул жерге брусчатканы өзүнүн каалагандай табитине жараша бастырып алса болот. Бул жерге кенен 3 автобус абатат. Бул жакта спринтер, анын жанында жеңил автобус, могул жерден дарбазага чейин дагы бир катар машинелер батат туугандар. Навестен ары бул жак кошуна, үйдө тарапта дагы кошуна жактар моюнтуп тосулуп турат туугандар. Үйдүн сырты толугу менен утеплять этилген, фундамент дагы жерден 1 метр көтөрүлгөн туугандар. Көрдүңүздөрбү? Үйдүн узуну туурасы 9'га 12. 200 метр квадратты түзөт. Так, түз басайлы. Мына бул жерде бетон менен тепкич кылып коюптур. Үйдүн эшиги дагы бул жакта брон эшиктер коюлган. Ал эми кумбатыш тарабына үйдүн арт жагын өтөп турган болсоңуздар, ал жакта узун бир топка от жагуучу жай, отоплениянын баардыгын ошол жактан жаксаңыздар болот. Өзгөчө көңүл бурчу нерсе бул жерде отопление дагы газ менен жаксаңыздар болот, электр энергиясы менен жаксаңыздар болот. Кошумча көмүр менен жаксаңыздар болот. 2 отоплениянын печкасы бар туугандар. Ана бисмилла. Ойбой. Мына үйдү көрдүңүздөрбү туугандар? Бул жер прихожка. Бут чечүүчү жер. Полу толугу менен ламинатталыптыр. Түздө жүргөндө 2 канаттуу чоң эшиктен кире турган болсоңуздар, бул жакта зал, чоң зал. Мынантип дивандарды коюп коюптур бул жерге. Өтө кенен бөлмө. Мына батареясын көрдүңүздөрбү? Айнек терезелери дагы пластиктен коюлган, өтө чоң терезелер коюлуптур. Үйдүн ичи комнаталар толугу менен жапжарык. Дубалдары дагы гипсокартон менен, ичинен гипсокартон болгон, сыртынан дагы утеплять этилген пеноплекс менен. Так, полу ламинант. Мына потолокторун көрдүңүздөрбү? Натяжной потолок. Биринчи кабатта 2 бөлмө натяжной потолок болгон. Так, кийинки бөлмөгө жүрө турган болсок, бул жерде дагы киргенде түздөгү бөлмө кухонный бөлмөсү. Бул бөлмө дагы өтө кенен. Каалагандай 20-30 кишини бул жерге чоң столду коюп, коноктосо берсеңиздер болот. Натяжной потолок чоң терезеси менен туугандар. Асты ламинант, бул жагы кухонный гарнитуралары, кухонный мебелдери. Көрдүңүздөрбү? Газ, суу, үйдүн ичине чейин толук киргизилген. Так, андан кийин жүрө турган болсок, бул жакта дагы бир батареясы бар экен. Түз эшикте бул жак дааратхана, дааратхана бөлмөсү. Андан кийин кечке кире турган болсок, санузел, кир жуучу машина, раковина. Мынакей
Көрдіңіздер ме? Соны. Так, енді екінші қабатқа көтерілейік. Тепкіштердің толығыменен жығастан жасап қойып тұр. Тепкіштің астында кладовка. Бұл жерде күзгілерді қойып қойып тұр. Бұл жерге бұт киімдағы тістеңіздер болады екен. Аннан кейін өзгеш аял кісілер болып тұрса, бояна тұрған барлық қаражаттарын ұшыл жерге тізіп қойса болады тұғындар. Қана, бисмилла. Так, тепкіштері дағы 90 сантиметр, 1 метрге жақын екен. Тепкішменен түз екінші қабатқа көтеріліп шыға тұрған болсақ. Так, екінші қабаттың террасасы. Бұл жер чоң. Мына, екінші қабат. Көрдіңіздер ме? Кенен. Өте соны. Күн шығыс тарапына қарай тұрған болсаңыздар, екі чоң терезе қойылған, жап-жарық тұрғандар. Жап-жарық. Дуалдары толық түп-түз поклевка болған. Алған адам қалағандай, қаласа абай қылып алады, қаласа хай-тек стилінде классический ремонтпенен краскалап алсаңыздар болады. Бірінші бөлмеден бастайлы. Бұл жақтағы бір спальный бөлмесі екен. Мынакай. 20 метр квадрат. Қошына тарапта чоң терезесі бар. Отоплениесі тартылған толығыменен. Полы ойызбы қылып қойып тұр. Алсаңыздар, көңілге жаққандай қылып аласыздар. Потолок, мынакай, гипсокартон. Так. Кейінгі бөлмесі. Мынакай тұрғандар. Кейінгі бөлмедегі бұл жерде жас балалардың бөлмесі екен, сабақ оқи тұрған столын қойып тұр, диванды қойып тұр, күн батыс тарауында бір терезесі бар. Бұл бөлмедегі 18 метр квадратты түзет. Так, аннан кейін электр жуалғылар ұшыл жерден қосылып тұр, автоматы. Кейінгі бөлме, бұл жақта дағы бір чоң бір спальный бөлме екен, азыр құшырда үйдің иесі көп балалы болғандықтан, бұл жерде дағы детский бөлме қатары да қолданады екен, көрдіңіздер ме? Так, кейінгі бөлмеге кірейлі. Екінші қабаттың ең ақырқы бөлмесі, бұл жерде детский бөлме. Қараңыздаршы, өтті соны. Алған адам жырғап жасайды да, утепление болған. Үйдің иесінің айтуысы бойынша, отоплениедегі өте көп расход қылмайды, өте көп теле газ жебейді, айына аз еле сумманы төлейміз дейді. Күншығыс тарапы чоң терезелерде мынамынтип қошыналарды қарап, күншығыс тарапты қарап, күнде ертемен ұсыл жерге столды қойып алып, кофені ішсеңіздер болады тұғандар. Көрдіңіздер ме? Ақүргі кіші районы. Келе сырт тарапты дағы көрсетіп қояйын. Үйден шыққанда оң тарапқа 100 метр баса тұрған болсаңыздар, мынакай. Жолан көшесіне шығасыздар. Дүкен жаныңыздарда маршруттық қаттамдар қаттайды. Екі мектеп жақын 5-10 минуттік жол басқанда, ал емі үйдің астына мынау жерге гүл бақшаны қылып, егінтігін қылып қойсаңыздар, бақ дарақты отырғызып қоясыздар, болды туғандар. Мына үйдің несі 90% үйді құрып, бүтіріп, ремонттарын бастап қойып тұр туғандар. Алған адам қалған 10%-ын бүтіріп, бұл жақтан көңілге жаққандай қылып тұрып, ремонтты қылып алыңыздар. Анан үйдің документтері бары үйдің иесінің атында екен. Шынығы реальный клиенттер болып тұрған болса, келгіле бағасын келісеміз, түсіп береміз деп жатады. Емі тоқ өтер жерін айтайлы. Тоқ өтер жері мына ұшыл үйдің бағасы 160 мың доллар. Кемі бар? Туғандар, шашылыңыздар. Үйдің иесі айтты, келген клиентке тез қабардың атынан келсеңіздер, өтті соның бағада түсіп беремін дейді. Үйдің ішкі ремонттарына, сыртқы ремонттарына, астына брусчатка басқанға дағы жақсы бір бағада түсіп беремін дейді туғандар. Шашылыңыздар. Экрандағы телефон номерлерге шалып байланышыңыздар.